Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, эфирде жаңалықтар сіздермен бірге. Рахат Сейітхан сурд аудармада Оксана Течко. Алдымен аңдатпаға зер салайық. Ұзынкөлдің әлеуметтік экономикалық даму барысы қалай? Облыс әкімі ауданға жұмыс сапарымен барды. Мәдениет саласын дамыту және мемлекеттік тілдің қолдан саясын кеңейту мирас аймақтық кеңесінің отырысында атқарылып жатқан жұмыстар баяндалды. Өркие бер Қостанай облыс орталығында шаһардың 144 жылдығына арналған мерекелік іс-шара бастау алды. Елімізде қылмыс саны азайды. Бұл туралы мемлекет басшысының қабылдауында болған ішкі істер министр айтты. Марат Ахметжановтың айтуынша, бұзақылық, тонау, мал ұрлығы және денсаулыққа ауыр зақым келтіру сынды қылмыстар саны айтарлықтай азайған. Есірткіге қарсы күрес барысында 14 тоннадан астам зиянды заттар тәркіленіп, 52 зертхана жойылған. Адам саудасына байланысты 111 қылмыс анықталды. Ал интернет алаяқтыққа қарсы күресті күшейту үшін киберпол жобасы қолға алынды. Маңғыстау облысында жаңа электр желісі салынып, батыс энергетикалық жүйесі Қазақстанның бірыңғай энерго жүйесімен біргеді. Бұл туралы үкімет жиынында айтылды. Премьер-министрдің төрағалығымен өткен кеңесте өңірдің энергетикалық қауіпсіздігі талқыланды. Атом энергетикалық комбинатындағы апаттан кейін облыста қуат тапшылығы мәселесі туындағаны белгілі. Аудандарға жарық кезекпен беріліп жатыр. Болашақта бұндай проблема болмау үшін бірқатар шара қолға алынбақ. Мәселен, өңірде жұмыс істеп тұрған жылу электр станциясы жаңғырту жұмыстары жүргізіледі. Энергетика саласында 2027-2028 жылдарға жоспарланған ауқымды жұмыстар 2024-2026 жылдары жүзеге асады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Индонезия президенті Джоко Видодоны және Индонезия халқын осы елдің ұлттық мерекесі тәуелсіздік күнімен құттықтап жеделхат жолдады. Мемлекет басшысы еліміздің Индонезиямен арадағы ынтымақтастық одан әрі кеңейтуге мүдделі екенін растады. Сыйғаси кезінде мемлекет тарапынан қолдауға ие болып, шаруаларын ширатып алған ұзынкөлдік кәсіпкерлер енді туған ауылдарын ажарландырып, жұмыссыздықты азайтуға жәрдем беріп жатыр. Бұған ауданға сапармен барған облыс әкімі де куә болды. Құмар Ақсақалов тұрғындармен тілдесіп, бірқатар нысандарды аралады. Облыс әкімі атбасын тіреген алғашқы нысанның бірі Новопокровка ауылы. Мұнда шаруа қожалықтарының жұмысы жанданып келеді. Мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдауды тиімді пайдаланған кәсіпкерлер ертеңіне сенімді. Шаруалары ширақ. Енді өздері де туған елді түлетуге атсалысып жатыр. Мәселен, спорт алаңын салып, көшелерге орташа жөндеу жұмыстарын жүргізуге жәрдемдескен. Вот видите, сколько за один год в Новопокровке выполнена работа. Новопокровка ауылында бір жыл ішінде қанша жұмыс атқарылған. Мұның барлығы әкімдік пен ауыл халқының белсенділігінің арқасында. Өте жақсы көрсеткіш және басқа елді мекендерде де осылай болуы тиіс. Жергілікті тауар өндірушілер бұнымен шектеліп қалмаған. Бірнеше баспана тұрғызып, мұқтаж отбасыларына пайлануға берген. Құрылыс жұмыстарына 60 миллион теңге жұмсалыпты. Қаладағы пәтерден еш кем емес. Жарық, су, газ тартылған. Енді жергілікті серіктестердің бірі тағы 2 үй салуды жоспарлап отыр. Бұл үйдің құрылысының сапасына аса мән берілді. Еденді плиткалармен қаптадық. Новопокровка ауылына қызмет етуге келген мал дәрігерлеріне берілетін болады. Өңір басшысы тұрғындармен де кездесу өткізді. Ауылдықтардың қолына облыс әкімі күнде түсе бермейді. Халық сауалдарын жаудырды. Көбі байланыстың, интернеттің нашарлығына қатысты. Новопокровка ауылы бізден алыс емес, алайда бізде интернет сапасы түгіл, байланыстың өзі нашар. Бұл қазіргі уақытта өте қажет. Бала шаға ауырып қалған күні жедел жәрдем шақырта алмаймыз, ал вайфай модемдері бәрінің үйінде бірдей бар деп айтпас едім. Біз жақсарту үшін 3 жыл уақыт аралығында облыс бюджетінен миллиардтаған соманы бөліп отыратын боламыз. Қазақтелеком, Билайн желілерімен арнай келісім шартымыз бар. Ауылдық елді мекендерді сапалы интернетпен қамтамасыз ету жұмыстары ақырындап алға басып келеді. Әрбір ауылға сәйкес келетін каналдар жүйесі орнатылатын болады. Ал Трой обратный ауылының тұрғыны балабақшаның ашылу жайын сұрады. Өткені мектеп жанындағы шағын орталық барлық балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен қамтуға қауқарсыз. У нас в селе отсутствует.
свой детский сад. Менің кішкентай балаларым бар, балабақшаның жоқтығы ыңғайсыз. Шағын орталық болғанымен барлық баланы бірдей ала бермейді және бар жоғы тек 4 сағатқа арналған. Ауылда мектепке дейінгі тәрбиемен 40-тан астам бала қамтылмай отыр. Бауманская, Троепратный ауылдарының тұрғындары жол мәселесінде көтерді. Жауапты автомобиль жолдары басқармасының басшысы Олжас Нұрғалиев берді. Айтуынша, алдағы 2 жылда бұл елді мекендерде 9 көше жөнделеді. Көлімдердің жалпы ұзындығы 10-нан астам шақырымды құрайды. Алия Култанова, Руслан Жабаев, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы. Экономиканың нақты секторындағы ахуал және жалпы ішкі өнімнің үлесін арттыру, әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға қолдау, ауыл ел бесігі жобасы аясында өңірде атқарылып жатқан жұмыстар. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингта Қарасу ауданының әкімі есеп берді. Ауданда соңғы 6 айдың қорытындысы бойынша өнеркәсіптік өндіріс көлемі 421 миллион теңгені құрады. Негізгі капиталға инвестициялар салу 85,3% ұлғайды, және 7 айдың қорытындысы бойынша 8 миллиард 383 миллион теңге болды. По источникам инвестиций большая часть вложений приходится на собственные средства. Инвестиция көздері бойынша салымдардың басым бөлігі аудан кәсіпорындарының меншікті қаражатына тиесілі. 8 миллиард 67 миллион теңге сомасында. Бұл көрсеткіштің 96,5%. Одан басқа тұрғын үйді пайдалануға беру 10,5%-ға артқаны байқалады. Құрылыс жұмыстарының көлемі 8 есеге ұлғайып, 4 миллиард 317 миллион теңгеге жетті. 2023 жылдың 6 айында бөлшек сауда 1 миллиард 631,4 миллион теңгені құрады. Нақты көлем индексі 101,3%. Ауданды соңғы уақытта ішкі сауда саласында тұрақты 10 динамика байқалады. Бюджеттің кірістері ағымдағы жылдың 7 айында 103,6%-ға орындалды. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 1149. 2023 жылдың бірінші жарты жылдығында 14 шағын және орта кәсіпкерлік нысаны ашылды. 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде бүгінгі таңда жалпы сомасы 675,3 миллиард теңгеге пайыздық мөлшерлемені субсидиялаудың екі бағыты бойынша 14 жоба мақұлданды. Халықты жұмыспен қамту да өзекті. 2023 жылдың басынан бері ауданда 184 жаңа жұмыс орны ашылды. В текущем году с дипломом в село. Аудандағы білім беру, денсаулық сақтау және агроөнеркәсіптік кешені мамандарын тарату мәселесі бойынша жас мамандарға әлеуметтік қолдау шараларын ұсыну көзделіп отыр. Дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы бойынша бүгінгі таңда 8 маманға 2 миллион 760 мың теңге сомасына көтерме жәрдемақы беріледі. Сонымен қатар Қарасу ауданында жылу маусымына дайындықта арқында. Қазіргі күні 11 мін тонна көмір жеткізілді. Бюджеттік ұйымдарға 4,7 мың тонна, тұрғындарға 4,4, мемлекеттік кәсіпорындарға 1,9 мың тонна бөлініп отыр. Рахат Сейтхан, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Аманат партиясының облыстық филиалы жанындағы Мирас қоғамдық кеңесінің кезекті отырысы өтті. Жиынға желеу болған тақырып, мәдениет саласын жаңғырту және қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейту. Сол сияқты бірқатар елді мекендердің атауын өзгертуге қатысты да ұсыныстар айтылды. Рухани құндылықтарымызды құлдыратпай, мәдениет саласын дамыту, тіл тағдырына бейжай қарамау, жолдау жүктеген басым бағыттардың бірі. Бұл ретте Қостанай облысында атқарылып жатқан жұмыстар ауқымды. Мәдениет басқармасының басшысы осылай деп баяндады. Биыл қалалар және аудандар әкімдерінің облыстық басқармалары басшыларының қызметін бағалау үшін KPI тізбесінің көрсеткіші бекітілді. Тізім бойынша жыл соңына дейін 482 концерттік бағдарлама көрсету жоспарланып, көркем өнерпаздар ұжымдарының театрлардың күшімен ауылдық елді мекендерде көшпелі концерттік бағдарламалар, спектакльдер ұйымдастыру міндеті қойылды. Руханиятымыздың алтын қазығы, қазақ халқының ғасырлар бойы қалыптасқан әдет-ғұрпы, салт-дәстүрі, мәдениеті мен өнері. Бүгінгі күні облыс бойынша 620-дан астам мәдени нысан жұмыс істейді. Жыл басынан бері олар 9000-нан астам іс-шара өткізген. Жыл соңына дейін де елді мекендерде концерттік бағдарламалар өткізу жоспарланып отыр. Инфрақұрылымы да назардан тыс қалмай, аудандарда мәдениет үйлері бой көтеруде. Мәселен, Ұзынкөл ауданының Ершовка ауылында халқы 1363 адамнан тұрады. 2022 жылы басталған 180 миллион теңге сомаға салынып жатқан мәдениет үйінің құрылысы аяқталды. Бүгінгі күні ғимарат тұрғызылып, шатыр жабыны, терезе, есік блоктары орнатылды. Ғимаратта әрлеу жұмыстары, электр желісі мен электр жабдықтарын орнату жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар ағымдағы жылы республикалық бюджет қаражатынан ауыл ел бесігі жобасы шеңберінде 4 мәдениет объектісінің құрылысына 1 миллиард 113 миллион теңге бөлінді.
Қазақ тілінің қолдан саясы қайткенде кеңеймек. Бұл бағытта қолға алынған жобалар қаншалықты нәтиже беріп жатыр. Кеңес мүшелері бұл мәселені де талқылады. Облыстағы көптеген елді мекендердің бір кездері қазақша тарихи атаулары болған. Қазіргі күні аномастика бойынша қандай жұмыстар атқарылу керек? Ұсыныстар сан алуан. Корейский мосттан өтіп бара жатып, мынау Заречный поселкесіне өтіп баратқан кезде қаншама көшенің былай-былай аттары шығады. Олимпийская, Целинная, там тағы бірдеңе бір қазақ аты жоқ. Мысалы қарасаңыз, мынау қаланың іргесінде тұрған Тобыл қаласында. Сол әрине бұл жерде енді бұл әрине енді бір күнде бітетін шаруа емес. Сондай-ақ жиын барысында Амангелді Имановтың 150 жылдығын мерекелеу аясында өтетін іс-шаралар реті баяндалды. Негізгі бағдарлама халық қаһарманының туған жерінде қыркүйектің 5 мен 9 аралығында өтеді. Республикалық айтыс, ғылыми тәжірибелік конференция, мемориалдық мұражайға экскурсиялар мен түрлі концерттер ұйымдастырылады деп жоспарланып отыр. Әлия Құлтанова, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы. Қостанай ауданында шағын және орта бизнес саласы қарқынды дамуда. Жергілікті кәсіпорындар биыл 36 миллиард теңгенің өнімін шығарыпты. Бұл табысқа мемлекеттің шағын кәсіпкерлікті өркендетуге жасап отырған қаржылай қолдау арқылы қол жеткіздік дейді сала мамандары. Шағын кәсіпорындардың жұмысы алға басқан соң тұрғындарға жаңа жұмыс орындарда көбірек ашылуда. Осының арқасында ауылдықтардың арасындағы жұмыссыздықты шектеуге де мүмкіндік артқан. Қазір шағын бизнес кәсіпорындарда Қостанай ауданының 12 мыңнан астам тұрғыны еңбек етуде. В Костанайском районе зарегистрировано 69 промышленных предприятий. Костанай ауданында 69 кәсіпорын бар. Екі диірмен мен нан комбинаты, шұжық пен кондитер цехтары да жұмыс істейді. Биылғы жылы аудан кәсіпорындары 21 миллиард 800 миллион теңгенің өнімін шығарды. Ауданда қазір 5337 шағын кәсіпорын бар. Оларда 12 мыңнан артық адам еңбек етеді. Биыл осы шағын кәсіпорындардан аудандық бюджетке 3 миллиард 500 миллион теңге кіріс енді. Мұнда биыл бірнеше жаңа инвестициялық жобалар жүзеге асырылмақ. Жаңа жобалар іске қосылған соң, олардан аудан экономикасына енетін кіріс те молаймақ. На 2023 год планируется вот 8 проектов. 2023 жылы ауданымызда жалпы құны 2 миллиард 100 миллион теңгеге болатын 8 инвестициялық жоба іске қосылмақ. Ол кәсіпорындарда жаңадан 60 жұмыс орны ашылады. Бекіре балық өсіретін кәсіпорынды ашуға 179 миллион 900 мың теңге қаржы игерілмек. Сондай-ақ шұжық шығаратын цехты салуға да 1 миллиард теңгеден артық қаржы инвестиция құйылмақ. Мұнда да 20 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Ауданда сүт өңдейтін шағын пен асты қоймасы да салынуда. Ауылдықтар үкімет бағдарламалары арқылы шағын бизнесті дамытуға бөлінетін көмек жыл өткен сайын көбеюде. Ендігі мақсат осы жәрдемді ұтымды қолданып, тұрмысымызды жақсарта түсу болмақ деген пікірде. Рахат Сейтхан, Қаблахат Сейдахмет, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. 100% грант иеленген мектеп. Қостанайдағы ұлағартушы Ыбырай Алтынсарин атындағы мектептің байлығы түлектері түгел грант иегері атанды. 45 оқушының барлығы ұлттық бірыңғай тестілеуде де ең жоғары нәтиже көрсеткен. Білімділер бәсекесінде 100-ден жүйрік шыққандармен Гүлім Қажымқызы тілдесті. Міне біздің мақтан тұтып ертеңімізді сеніп тапсыратын жастарымыз. Наргиз Сағит озат оқушы, қоғамдық жұмыстарға белсене қатысатын өрең. Ыбырай атамыздың атындағы мектепте оқитын бала басқаша болуы мүмкін емес. Бұл үлкен жауапкершілік жүктейді. Әрі осындай білім ошағында оқығанымды мақтан тұтамын дейді. Талапты шәкірт тынбай тер төгіп, үздіксіз ізденудің арқасында осындай нәтижеге қол жеткізді. Болашаққа жоспары көп. Алда талай асулардан сүрінбей өту керек. Мен кішкентай кезімнен дәрігерлік мамандыққа түскім келген. Сол себепті осыған ұқсас жақын мамандықты таңдап, сол техникалық университетке түсуді жөн көрдім. Менің ойымша, менің мамандығым елімізде сұраныс өте үлкен сұранысқа ие емес. Өйткені көп адамдар бұл мамандықтан қорқады. 6 жыл оқу керек, көбісінің шыдамы жетпей, оқуды тастап кетіп жатады. Сол, мен бұл мамандыққа өз қалауым бойынша бардым. Сенде осы мамандықтың жақсы специалисті болып атанатыныма сенімдімін. Білім ордасын биыл тәмамдаған оқушылардың ішінде 2 түлек алтын белгі, 4-еуі үздік аттестат иегерлері атанды. Әсіресе 11-ші б сынып үшін биылғы жыл сәтті болды. 24 оқушының барлығы 100% мемлекеттік грант ұтып алды. Тіпті біреуіне Испания еліндегі Хайен университетіне оқуға мүмкіндік беріліп отыр. Сыныптың оқушылары өте тәртіпті, тәрбиелі, ата-анасының үмітін ақтайтын азаматтар болып ержетуде.
Был оқу жылында біздің 11-ші басының оқушылары 100% грант егер атанып, үлкен қуанышқа бөледі бізді. Мектебіміздің үшінде үлкен мәртебе деп санаймыз. Наргиз біздің сыныптағы өте белсенді оқушыларымыздың бірі. Спорт саласында да волейболдың мектебіміздің құрама командасының мүшесі. Және де биден де көптеген халықаралық өнерлерін көрсетіп, халықаралық грант егерлер атанды. Өте қоғамдық жұмыстарға белсене қатысады, тәртіпті. Сондай ата-анасына үлкен рахмет айтамыз осындай Наргиз сияқты оқушы тәрбиелеп өсіргеніне. Мектепті үздік аяқтаған түлектер еліміздің және шетелдің жоғарғы оқу орындарында өз білімдерін жалғастырмақ. Білімді ұрпақ жарқын болашақ. Олар қай саланы таңдаса, сол мамандықтың хас шебері болары сөзсіз. Себебі бүгіннен бастап үздік екендерін дәлелдеп отыр. Гүлім Қажымқызы, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы. Есірткімен күрес ел дамуына үлес. Осылай деп санайтын қостанайлық жастар полицейлермен бірлесіп, біз есірткіге қарсымыз акциясын өткізді. Аталмыш шараға еріктілер, депутаттар және қоғам белсенділері де жұмылдырылды. Бұндай шараға соңғы кезде жас өспірімдердің синтетикалық улы затқа әуестігі түрткі болып отыр. Мұнайдың қабырғасындағы бұл жазу кішкентай балалардың немесе еріккендердің шатпағы емес, бұл қауіпті есірткінің мекенжайы. Сондықтан бірге күресейік, көзіңізге түссе, сіз де бірге жоюға тырысыңыз. Акция барысында қаланы шарлап, осындай жазуларды іздеген белсенді жастарды қалалық мәслихат депутаттары мен еріктілер қолдады. Ал қарапайым тұрғындарға түсініксіз жазбалар аз емес. Әрбір екінші үйдің қабырғасы шимай-шимай. Бұл деген адам өміріне қауіпті улы заттың кен сұранысқа ие екенін көрсетеді. Өкіншісі сол, оған тәуелді жастар, кәмелетке толмаған жасөспірімдер көп. Қостанай қаласында 2023 жылдың бірінші жарты жылдығында ғана синтетикалық есірткіге қарсы 100-ге жуық қылмыс тіркелген. На сегодняшний день на территории Костанайской области зарегистрировано 100 преступлений, связанных с незаконным оборотом наркотических средств. Из них также есть по статье 299, то есть это незаконная реклама и пропаганда наркотических средств, психотропных веществ и каналов. За данную статью предусматривается лишение свободы до 3 лет. Жастар ухо, жастар канаты, бүкіл республика бойынша, есірткіге қарсы акцияларды өткізіп жатыр. Бұл акциялар бізде жаздың басынан бастап өткізіліп жатыр. Синтетикалық есірткінің көп таралуы бұл үлкен проблема болып тұр бүгінгі күні. Егер өзімізде, мысалы, кешке серуендеп шықсақ, үйлердің қабырғаларында өте көп түрлі жазбаларды көреміз. Олардың көбісі осы синтетикалық наркотикалар, синтетикалық есірткіні есірткінің жарнамасы болып табылады. Сондықтан біз жастар рухының белсенділері мен депутаттармен бірге осы жазбаларды бояуға және де оларды өшіру үшін акцияларды өткізіп жүреміз. Синтетикалық есірткілер негізінен ғаламтор желісі арқылы саудаланады. Сатушы мен сатып алушы WhatsApp немесе Telegram мессенджері арқылы бір-бірімен байланысып, қажетті тауарға тапсырыс беріледі. Кейін онлайн төлем жасалынады. Ақша түскеннен кейін сатушы тауардың қай жерде жатқандығы жайлы мәлімет береді. Яғни ешкім бір-бірімен бет-бет кездеспейді. Барлық іс белгісіз арақашықтықта атқарылады. Ол үшін есірткі белгілі жерге жеткізетін үшінші тұлға тартылады. Әдетте бұл әр түрлі аймақтардан келген жасөспірімдер. Олар қысқа мерзімде мол табысқа кенелгілері келеді. Алайда тағдырына қалай балта шапқанын білмей қалады. Әсіресе қыркүйекте студенттер оқу орындарына келіп, осындай бізде проблема ол ұшығып кетуі мүмкін. Сондықтан біз Осы жоба бойынша алда да жұмысты атқаратын боламыз. Осы акцияларды өткізгенде біз міндетті түрде өзімізбен полиция қызметкерлерін шақырамыз. Және де олар осы жазбаны көріп, арнайы өзінің жұмысы бойынша тексеріп, егер бұл шынымен де есірткі туралы ақпарат көзі болса, оны біз жоямыз. Мамандардың айтуынша, синтетикалық есірткілердің беретін әсері марихуана мен ханашыдан 10-15 есе күшті. 3D форматта көз алдында әр нәрсе елестеп, соңы қайғылы оқиғамен аяқталып жатады. Көбіне суицид. Шерхан Нұрханұлы, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы. Қостанайда жол апатынан үш айлық нәресте қаза тапты. Алтынсарин және Тәуелсіздік көшелерінің қиылысында ВАЗ автокөлігін тізгіндеген 22 жастағы жүргізуші солға бұрылған кезде қарсы бағытта келе жатқан Toyota Camry көлігіне жол бермеген.
Полиция департаментінің мәліметінше, нәтижесінде Toyota Volkswagen Golf автокөлігімен соғысқан. Жол апатынан Toyota-ның жүргізушісімен ауруханаға жеткізілген жолаушы зардап шекті. Сондай-ақ көлікте 3 айлық нәресте болған. Ол алған жарақатының ауырлығына байланысты көз жұмды. Volkswagen автокөлігінің жүргізушісімен жолаушысы да ауруханаға жеткізілді. Сотқа дейінгі тергеу басталды. Қостанайда қала күніне арналған мерекелік шаралар бастау алды. Жылма-жыл көркейіп, ажары ене түскен шаһарға биыл 144 жыл. Мейрамның мерейін асырмаққа жергілікті билік мейлінше дайындалған. Көпшілікті не күтіп тұр? Тілші тарқатсын. Қаланың 144 жылдығына арналған салтанатты шара орталықта ретро әндермен басталды. Әрі қарай көркем өнерпаздар байқауы, қаланың көрікті жерлеріне автобуспен тегін экскурсия, фотобайқау, тағы да басқа қызықтарға ұласады. Солардың бірі Open Air Art фестивалі көрмесі. Бұл фестивальдің әлеуметтік әсері Қазақстанның әр өңірінен келген талантты суретшілер мен қолөнер шеберлерін басын қосу. Екіншіден, шығармашылық қолөнер туындылары арқылы облысымыздың киелі жерлерін насихаттау. Жобаны іске асыру барысында адамгершілік құндылықтарды, тарихи сананы қалыптастыруға, өскелең ұрпақты толерантты көзқарас рухында тәрбиелеуге, өнер саласындағы мәдени дәстүрлерді сақтауға ықпал береді деп үміттенеміз. Қаламыздың 144 жылдық мерекесімен барша қостанайлықтарды құттықтаймыз. Фестивальге қатысу үшін Астана, Петропавл, Көкшетау, Орал, Алматы қалаларынан суретшілер арнайы келген. Қала тұрғындары алаңда фестивальдің ашылуы, көрме павильондарының жұмысы, суретшілердің этюд жұмыстары қойылған көрмені тамашалай алады. Соңғы жылдары мынау жаңа Қазақстан деп отырмыз. Осы мынау жаңа Қазақстанның бір байқалып жатқан себебі мынау көптеген суретшілердің жаңа көрмелері көптеп болып жатыр. Осындай фестиваль, симпозиумдар, пленерлер болып жатыр. Өте қуанышты жағдай суретшілер үшін. Фестиваль аясында суретшілердің туындылары қойылған арнайы алаң құрылған. Бұл жерде әр өңірдің қылқалам шеберлері өзара тәжірибе алмасады. Қаламызға ұлттық ассоциация президенті келеді. Біздің облыстық суретшілердің потенциалдарын байқап, оларға өз өнерлерін дамыту үшін мүмкіндік береді. Ары қарай да ынтымақтастық жұмыстарын жүргізуіміз мүмкін. Сондықтан бұл жаңа серпіліс береді деген сенімдемін. Бір ерекшелігі, еліміздің әр түкпірінен келген суретшілер ашық кеңістікте, ашық аспан астында сурет салады. Су жаңа туындының қалай жарық көргенін кез келген адам тамашалай алады. Гүлім Қажымқызы, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы. Бүгінгі келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.